Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурда одырмада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріміз. Ел ертеңі жастар үшін. Талдықорғанда бүгін жаңа екі студенттерге қолданысқа берілді. Жеті рет өлшеп, бір рет кес. Облыс әкімі Талдықорған қаласының дамуына арналған жобаларды қайта қарады. Әлеумет ЕГОВ кейзет порталының қызметі тиімді. Жүйені облыс орталығында ерекше күтімді қажет ететін 421 азамат қолданған. Тәуелсіздікке тартуы. Бүгін облыс орталығында қос нысан қолданысқа берілді. Бірі Талдықорған жоғары медициналық колледжінің студенттер үйі. Жаңа нысан елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясында салынды. Ашылуына облыс әкімі арнайы қатысып, болашақ медицина мамандары қуанышына ортақтасты. Бұл жаңын сан Талдықорған жоғары медициналық колледжінің жатақханасы 280 орындық, 5 қабатты. Аумағы 5990 шаршы метр болады. Іргетасы биыл наурызда қаланған қысқа мерзімде құрылысы бітіп, тәуелсіздік мерекесі қарсаңында студенттер игілігіне берілді. Студенттер үйінің ашылуына облыс әкімі арнайы келді. Өйткені бұл маңызды нысан. Мұнда өңір халқы саулығына жауапты болашақ дәрігерлер тұратын болады. Но медицина мамандарға, врачтарға, анекіні пандемия, коронавирус болғанда, қандай қиын жағдайда, бұлар жап-жас студенттер, еще білімін до конца алмаған, оқуын бітірмеген, бізге үлкен көмек көрсеткен. Енді мынандай жатақханалар заманға сай, ішінде бәрі бар, барлық жағдай жасалды. Жақсы оқып, облысымызға үлестерін қосып, жақсы жұмыс жасауға осының бәрі жасалып отыр. Енді құтты болсын. Жаңа ғимарат ескісінің жанынан тұрғызылған. Бас мердігер жөндеу құрылыс. Өз саласында танымал компания бүгінге дейін 100-ден аса әлеуметтік нысан салыпты. Сапалы ісіне қарап, медколледж жатақханасын салу да тапсырылған. Сенімнен шықты. Салтанатты шарада құрылыс компаниясы басшысы колледж директорына нысанды табыстады. Бұл Алматы облысындағы тарихи оқу орнының бірі. Биыл 85 жыл толады. Мынандай зәулімде сәулетті ғимарат студенттер үшін тек тұратын жер ғана емес, болашақ біздің медицина қызметкерлері, білікті мамандар мен профессорлар шығатын білім ордасына айналары сөзсіз. Сіздерге үлкен рахмет. 5 қабатты жоба құны 956 миллион теңге. Жергілікті бюджеттен бөлінген. Кіреберісінен бастап кеңде жарық. Еденіне ақ мәрмәр төселген. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы жолақтар жапсырылыпты. Биік, әр қабаты 3 метрден, 4 қабаты типтік. Бейне камералар ілініп, іші талғаммен безендірілген. 3 жыл бұрын елбасы осы нені көтерген. Жатақхана жөн программаны білесіз. Жастар жылында. Сол программа арқасында Улыс башламандығы базын поддержит едіп, 3 жылдан бері апшайды салым жатыр облысты. Ертең жақсы бір врачтар, жақсы бір медицина роботиктер шықса, елді қорғайтын, халықтың денсаулығын қорғайтын. Вот біз соның шығана істеп жатырмыз. Бөлмелер ұзын дәліздің қос қапталына орналасқан. 112 бөлме бар. 2 және 3 кісілік 56 секциядан тұрады. Тіпті мүгедектер мен оларға қарайтын адамдар үшін де жатын бөлмелер қарастырылған. Заманауи нысан қазіргі талапқа сай. Бұл студенттер үйінің алдыңғы жатақханадан ерекшелігі бұл жерде барлығы бөлек-бөлек жасалған, яғни бөлек-бөлек теледидарлары бар, тоңазқыштары бар, газ плиталары бар, тіпті өздерінің раковиналар сулары бар, және де жуынатын жерлері де бөлек-бөлек. Бізге осындай жағдай жасап беріп отырған кезде, яғни біздің міндетіміз мұнда тек қана сабақ оқу, сабағымызды жақсы оқып, елімізге адал қызмет етуге міндеттіміз. Студенттер үйінде жастар демалатын бөлме, ноутбуктар мен кітапхана бар. 20 орындық асхана, изолятор мен медпункте жұмыс істейді. Кір жуатын, кептіретін, тіпті үтіктейтін бөлмеге дейін қарастырылған. Бұл 24 килограммға дейін кір жууға болады. Производствосы оңтүстік Кореядан. 5 этажда 5 үй бар. Кептіру дейміз ба, сушилка. Сушильный агрегат. Ары жерден шыққан мынау бәрі простыня болма, кір болма осы жерге салады. Оның мощностісі да 28 килограмм.
Мердігерлер медколледж студенттеріне ғимаратқана сыйға тартқан жоқ. Құрылыс компаниясы башысы өз қаражатына шағын футбол алаңын салып берді. Ондағысы келешек дәрігерлер алдымен өз саулықтарын шынықтырса дейді. Жалпы облыста бүгінде 4 жатақхана салынып пайдалануға берілді. Келер жыл тағы 5-еуі қолданысқа беріледі. Сондай-ақ әлеуметтік саладағы балабақша, мектеп пен фельдшерлік пункт және ауылдық дәрігерлік амбулаториялар салу да жалғасатын болады. ФАПтар жаңа блокты модульді типпен салынады. Бұл қанатқақты жобаның бірінші кезеңін іске асырады. 1 миллиард теңге бөлінеді. Жазира Исаева, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Талдықорған жоғары политехникалық колледжі студенттеріне де жаңа жатақхана бұйырды. 200 орындық нысан Шалғайдан келген жастарға беріледі. Талдықорған жоғары политехникалық колледжінде бұған дейін жатақхана болған. Бұл жаңасы. 5 жұлдызды қонақ үйге бергісіз. Ішінде талапкердің еркін білім алып, демалуына қажетті жағдайлар жасалған. Әр секцияда жеке асхана, оқу залы, компьютер бөлмелерімен кір жуатын және кептіретін бөлмелері бар. Қоныстойына алғашқы болып кіргеннің бірі Дмитрий. Енді ғана студент қатарына қабылданған ол үшін жатақхана дәл арманындағыдай болып тұр. Бұрын біз ескі жатақханада тұрдық. Енді біз осы жаңа жатақханаға көшіп, бүткіл условия жасалынған, үйден де жақсырақ деп ойлаймыз. Кухня бар, бөлек бөлме, телевизор бар. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасының аясында қолға алынған жатақхана құрылысы өткен жылдың 90-сында басталған. Бір жылға жетер-жетпестен мердігерлер сәнімен сәулеті келіскен нысанды салып аяқтады. Облыс бюджетінен 681,5 миллион теңге бөлінді. Студенттер үйі 5 қабатты, 200 орындық, ішінде жалпы 78 бөлме бар. Әрбірінің аумағы 12-18 шаршы метрден, ал тұрғын жайдың жалпы аумағы 0,55 гектар. Жасшыға ауласы абаттандырылып, спортпен шұғылдануға қажетті жабдықтар орнатылатын болады. Тәуелсіздік күні қарсаңындағы көп қуанышымен облыс әкімі Амандық Баталов бөлісті. Өздеріңіз білесіз, елбасы тапсырма берген. Оны біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев та айтқан, мынау жастарға барлық жағдай жасау деген. Соның ішінде студенттерге осындай жатақханаларды салу. Сосын біз шешім қабылдап, бюджеттен қаржы бөліп, міне Үштөбеде біреуін тапсырдық, екінші мынаны тапсырып жатырмыз. Политех колледжін үлкен алдымызда мереке, тәуелсіздік күні, соған арнайы келдіріп, тапсыруға құтты болсын. Мұнан соң облыс әкімі жаңа жатақхананың ішін аралап көрді, мүмкіндіктерімен танысты. Талдықорған жоғары политехникалық колледжінде қазіргі таңда 2500 студент 15 мамандық бойынша білім алып жатыр. Мыңға жуығы жатақхананы қажет етеді. Бүгінгі таңда қажеттілік 50%-ға орындалды. Бұрынғы жатақханамыз біздің 200 орындық, қазіргі жаңа жатақханамыз 200 орындық, сонымен барлығы 400 орындық. Негізінен Шалғай аудандардан келген оқушылардың санын жаңа айтып кеттім жоғарыда. Мыңға жуық, барлығы енді қазір 50%-ға дейін жатақханамен қамтамасыз етілді. Жалпы өңірде білімге құштар жастарға барынша жағдай жасалып келеді. Бір мысал, биылғы жылдың өзінде 4 оқу орнына су жаңа жатақхана салынды. Осылайша мыңға тарта студент қуанышқа бөленді. Білім саласындағы игі бастама келер жылда жалғасады. 2021 жылы 1500 орындық 6 мектептің құрылысы басталмақ. Ал биыл құрылысы басталған 14 білім ордасының құрылысы да келер жылы да аяқталып, пайдалануға берілмек. Қамжет Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жеті рет өлшеп, бір рет кес деген. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов Талдықорған қаласының дамуы бойынша жоба жоспарларды қайта қарады. Естеріңізде болса, 28 қараша күні Ғалымжан Абдыраимов пен командасының 2021 жылға жұмыс жоспары тыңдалған болатын. Ескерер шикі тұстары көп болып, кеңес кейінге шегерілген. Қайырымен болсын дегені, әкім талдықорғандықтарды қайыра тыңдады. Өткендегідей емес, бұл жолы қала билігі әкім назарына ортақ құны 78,4 миллиард теңгеден асатын 144 жоба ұсынды. Қала керегесі кеңіп, халық саны өсіп келеді. Тек соңғы 11 айда 87,8 мың шаршы метр баспана салыныпты. Алдағы жоспар тіпті ауқымды. Тұрғын үйлер құрылысы әлеуметтік нысандармен параллель жүруі керек деді әкім. Мәселен, 1200 орындық 28 мектепте
1927 бала оқып жатыр. Баталып маңынан тездетіп, 1200 орындық тағы бір мектеппен балабақша салуды тапсырды. Соңғысына тиесілі жер жеке меншікте. Мақсатты игерілмепті. Қайтарылуы тиіс. Детсад тоже протокол пишите. Продумайте быстро. Хорошо. И в течение вот до конца декабря мне скажете вот эту землю, как выкупить. 2021 жылы 9-шы шамаудан бой көтерет, басаяғы 48 көп қабатты үй. Жобасын 2015 жылы Талдықорған архитектура мекемесі жасапты. Былтыр Урбастиль компаниясы түзетіпті. Әкімге ұнамады. Қайта қарауға тапсырма берді. Үйлер инженерлік жүйелерді негізге ала салыну керектігін ескертті. Әрі халыққа қолайсыз, сығылысып тұр. Бірінің терезесіне бірі сығалай ма деп кейеді. Тем более, смотри, 16, 9 этажей. И вот так сплошные коробки вот так будут стоять. Именно расстояние, көрдің бе мені? Прямо тык-притык. Тұрғын үй массивтері бойынша 14 жобалық детальдік жоспар бекітіліпті. Қауырт өсіп келе жатқаны жастар бір. Проблемасы да бар. 14 үй су жүйесі үстінен салынып кетіпті. Сауатсыз жоспарлаудың кесірі. 14 үйді изъятиеге 490 миллион сарып отырмыз изъятие жасауға. Кто дал разрешение строительство на водоводе? Где эти разрешительные? Все полностью подними, давай. Неси предложение и передай прокуратуру. Қала билігі Қараталдың жағалауын дамыта түскісі бар. 150 орындық IT-лицей жоспарда. Әкіммен келісілген. Құны 5 миллиард. Ал өзен бойлай өнеркәсіп аймағына қарай салмақ. Өзге де көп нысандары өтпей қалды. Су алу қаупы бар аймақ. Вот это вот промзона, вот это все. Кто вам сказал, вот здесь вот строить? Білім саласы да салымды, жалпы 11 жоба ұсынылды, дені құпталды. 2021 жылы 11 жоба жүзеге асыруға жоспарланып отыр. Оның ішінде 8 жаңа құрылыс, 2 мектеп, біреу IT-лицей, біреу жазғы демалыс лагері. Сонымен қатар, коттедж қалашығында 900 орынды мектепті салу үшін проектіне сметін документацияға қосымша қаражат сұрап отырмыз. Одан басқа 4 нысанға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу керек. Оның ішінде 2 орта мектеп, номер 6, номер 8 және де 2 балабақша. Қалаға қарасты ауылдар көп, ынтымақ Өтенай секілді, өгей бала секілді тін. Амандық Баталып өз аралап сан проблемасын шешкен. Бұл жолы да жарықтандыруды, көшелерін жолдарын жөндеуді тағы да бір қаперге салды. Көктемде грязь, топырақ, шаң, мына жолдар жасамайсыңдар ма? Есе начали люди за кемізді. Мы закладываем водопотошницу. Бүгінгі кездесуде естіген жағымды жаңалық. 2021 жылы бұйыртса, облыстық аурухана маңында орналасқан Кивилева көшесіндегі тозығы жеткен мына 4 үй және Патхоз атты бірінші бөлімшедегі апатты үйлер тегіс сүріледі. Олардағы 60 отбасына екінші тұрғын үй нарығынан 60 пәтер сатылып алынады. Бұл мақсатқа қала әкімдігі облыс бюджетінен 782 миллион теңге сұрап отыр. Облыс әкімі мақұлдады. Қуантарлығы бірінші Патхоздағы өзге үйлерге блоктык модульдік қазандық салып бермекші. Жылу орталықтандырылады. Мұнан өзге Шевченко Абылай хан көшелерімен Жетсу шағын ауданында да шашылғалы тұрған үйлер бар. Жалпы жаңартуға жататын апатты пәтерлер саны 103. Жоғарыдағы 60-тан өзгесінде жаңарту алдағы жылға жоспарланған. Әкімдік инвесторлар іздеп жатыр. Және бір жаңалық, қалада бірінші, үшінші қазандық газға ауысқан. Енді екінші мен төртіншісі көгілдір отынға көшет. Маңайдағы тұрғындар күйе мен ыстан құтылатын болды. Вот Восток и Базар. Это же в центре города. Да. Вот эти два считайте, поняли, да? Тот дальше. Мы по два будем делать, потому что они очень дорогие же. Қала күтіміне қажет коммуналдық техникалардың 90% тозған, әкім 38 данасына беретін болды. Жалпы тыңдалымда түкіш саласы бойынша 48 жоба таныстырылды. Тегіс қолдау тапты. Благоустройствоға 3-3 миллиард сұрап тұрмыз. Ол біріншіден освещение өзіңіздің тапсырмаңыз бойынша анау железобетонный столбыларды ауыстырып, орнына темір столбылар қою керек, жердің астымен кабельді өткізіп. Коттеджный городок. Коттеджный городок. Хорошо. Екіншісі, арышный сеть Әлімжанова, сіз білесіз, отчетті айтқан халқына арзанды дачалар су алып кете береді. Благоустройство парк жастармен ана жаңадан салынған бассейннің айналасын сносқа кеткен екі объект. Сүнікін жаңағы инфекционный больницаның жаңадан салынған инфекционный больницаны алды. 1,5 гектар. Тағы да благоустройство жалайырдан бастап АКЛ-ға дейін жаңағы өзіңіздің замечаниеңіз бойынша
жасаған проектіміз. Сол жағын қосымша кіргіземіз енді. 2021 жыл қаланы дамыта түсер жыл болмақ. Тек автотранспорт инфрақұрылымы саласында 25 нысанда құрылыс монтаж жұмыстары жүреді. 163 көшеде 38 шақырымға жуық жол жөнделеді. Тағысын тағы. Тыңдау-талдау 2 сағатқа созылды. Тоғы тері, Талдықорғанда жақсы бастамалар көп. Баталыптың қатаң талабы қала билігін ізденуге, ілгерілеуге ұмтылдырғаны анық. Әлде де жұмыстарында жүйелілік жетіспейді, деді ол. Ер кезегі 3-ке. Тағы да бір таңдауды жаңа жылдан соң өткізетіндігін мәлімдеді. В целом, я удовлетворен то, что по ЖКХ попросил. Четко, ясно, понятно. Мына мектеп садиктерінде капремонт и новое строительство, которое, где новые микрорайоны, понятно. А қалған развитие, в целом содержание города, басқа это абсолютно плохо. Еще после Нового года я еще раз посмотрю. Если надо, пусть даже мне на Facebook народ пишет, қай жерде қай көше жасау керек, қай жерде су жасау керек, қай жерде анау көшенің жарығын жасау, дұрыстау керек. Соның бәрін айтсын, еще пока не поздно, көмектесем, кіргізем. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Егемен елдің басты байлығы тәуелсіздік. Енді бір аптадан соң алаш баласы осы қастерлі мерекені атап өтеді. Бүгінде еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін азаттықпен мақтанат марқаят. Қазақстандықтарды, оның ішінде жетісулықтарды мен осы ең құдіретті мерекеміз тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз бекем болсын, берік болсын, осыны көзіміздің қарашығындай сақтайық. Ол тек қана бір адамға, екі адамға байланысты емес, тәуелсіздігімізді сақтап, оның іргесін бекіту, ол әр Қазақстанның азаматына жаңағы борышы деп есептеймін. Тәуелсіздік күніміз бұл біздің енді нағыз байлығымыз, біздің берекеміз, біздің мынау Сарқан ауданының тұрғындарына, облыс ауданының тұрғындарын, жалпы еліміздің халқын осы мерекеменен шын жүректен құттықтаймын. Талдықорғандықтар әлеумет ЕГОВ порталының қызметін тиімді пайдалануда. Мәселен, Қазақстанда мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсету үшін арнайы құрылған электронды жүйені өңір орталығындағы 421 ерекше күтімді қажет ететін азамат қолданыпты. Бірі Азамат Оспанов. Азамат Оспанов, цифрлық жобаны қолданушы. Ол бұл әлеуметтік порталды тамыз айынан бастап пайдаланады. Қажетті құралдарына тапсырыс береді. Осы әлеуметтік GOV.kz порталынан біз керек дүниелерді бізге арналған алға болады. Бізге ыңғайлы, ешқайда баруға керек жоқ. 5 минут керек саған заявка тастау үшін. Сосын олар керек заттарды 10 күн ішінде, 10-15 күн ішінде саған жеткізіп тастайды. Келер жылы әлеумет ЕГОВ кезет порталы толық іске қосылады. Биыл 55 техникалық оңалту құралының тек 24 түріне тапсырыс беруге мүмкіндік болды. Оның ішінде протездік ортопедиялық бұйымдар, техникалық, сурда техникалық, тифлосер техникалық, гигиеналық құралдар. Енді қызмет алушының порталға қол жеткізуі электрондық цифрлық қолтаңбасының міндетті түрде болуы. Жалпы биыл қала бойынша цифрлы жүйені 421 азамат қолданыпты. Тапсырыс беріп, жалпы көлемі 15 миллион 200 мың теңгеге оңалту құралдары мен гигиеналық заттар алынған. Бізге қызмет көрсететін адамдарды да сол порталда шақыруға да болады. И санаторияға, допустим, баруға жолдама алу үшін тоже сол порталдан алуға болады. Талдықорған қаласы бойынша 4700 мүгедек тіркеуде отыр. Оның ішінде бірінші, екінші топтағы 3327, үшінші топтағы 571, бала жастан 802 мүгедек тіркеуде отыр. Енді енгізген портал мүмкіндігі шектеулі жандарға үйден отырып өздерінің таңдаған керекті бұйымдарға қол жеткізу мүмкіндік береді.
Жалпы Қазақстанда 705 мыңнан аса ерекше күтімді қажет ететін азамат бар. Оның 69500-і Алматы облысында тұрады. 3565-і әлемет Эгов Кизет порталын қолданады. Оларға 2950 техникалық оңалту құралы жеткізілген. 2021 жылы 1 қаңтардан бастап, атаулы цифрлы портал арқылы техникалық оңалту құралдарының барлық 55 түрін алуға мүмкіндік болады. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Биылғы 11 айда Ақсу ауданында 6 автокөлік өртенген. Былтырғымен салыстырғанда үшеуге көп. Осы орайда Ақсулық төтенше жағдайлар саласының мамандары алдын алу шарасын өткізді. Көлік жүргізушілері тұратын тұрақтарды аралады. Бұл Ақсу ауданындағы орталық базар маңы. Мұнда күнделікті алыс шақын елді мекеннен 200-ден астам автокөлік келіп кетеді. Көлік жүргізушілерінің бәрі бірдей сақтық шараларына мән бере бермейді. Осы орайда аудандық төтенше жағдай қызметкерлері түсіндіру шараларын жүргізді. Талап ережелер жазылған нұсқаулықтар таратты. Ауданда 2020 жылы өртенгі машиналардан 2 миллион 300 мың тенге шығын келген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге артық. Жалпы жергілікті төтеншіліктер ескерту шарасын жыл басынан бері 4-ші рет өткізіп отыр. Нәтижесі де оң дейді сала қызметкерлері. Себептері біз енді өз ескіру себебіне байланысты автокөліктер енді қазір ескі ғой. Сол себепті жанат, одан бөлек электр қысқа тұйықталу салдарынан. Облыста жалпы биылғы жылы 122 көлік өртенген, оның 91-і жеңіл машина. Материалдық шығын 3 миллион 502 мың тенге. Сала мамандары көлік иелері көбіне келген шығынды айтпай жалтаруға тырысатындарын айтады. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Италия қолайсыз ауа райы құрсауында қалды. Ал Қытайда жарылыс болып 18 адам мерт болды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Италияның солтүстігі мен орталығы қолайсыз ауа райы құрсауында қалды. Кейбір жерлерде жаңбыр жауып, тасқын жүріп жатыр. Су деңгейі 1,5 метрге дейін көтерілген. Жергілікті тұрғындарды құтқару ісіне өрт сөндірушілер тартылды. 60 отбасы уақытша паналау орындарына жеткізілген. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Айтуынша нөсер жаңбыр әлі жалғасады. Елдің басқа аудандарында қар жауып, боран соққан. Салдарынан ағаштар мен электр бағандары құлап, 7 мыңға жуық үй жарықсыз қалды. Қытайдың Чунсин қаласындағы көмір шахтасында жарылыс болып 18 адам мерт болды. Оған жер астындағы көміртек тотығы деңгейінің күрт артуы себеп болды деген болжам бар. Дей тұрғанмен оқиғаның нақты себебі әлі белгісіз. Белгілісі апат кезінде шахтада 24 кенші болған. Әзірге солардың тек біреуі ғана тірі табылған. Қазір кен орнында құтқару іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Оңтүстік Корея астанасы Сеулде қайтадан шектеу шаралары күшейтілді. Жаңа тәртіп сейсенбіден бастап күшіне енеді. Енді 50-ден астам адамның топ болып жиналуына тыйым салынады. Сеул мен оның төңірегіндегі елді мекендерде фитнес орталықтар мен караоке клубтар жабылады. Ал діни мекемелердің жұмысы онлайнға көшеді. Аталған елде 631 адамнан вирус жұқтырған анықталды. Бұл соңғы 9 айдағы ең жоғарғы көрсеткіш. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Өмір Серік Өмірғали, Жетісу телеарнасы. Заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырғандар ұсталды. Дерек Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылында тіркелген. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті өкілдері мәлімдеді. Ақпарға сәйкес күдіктілер заңмен тыйым салынған кәсіпті азық-түлік дүкенінің жертөлесінде ұйымдастырып іске асырған. Жедел іздестіру барысында мамандар мекемеден 13-тен астам аппарат пен компьютер техникасын тәркіледі. Қазір осы іске қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, Қазақстан Республикасының ойын бизнес туралы заңының 11-ші бабына сәйкес казино мен ойын автоматтары залдары Қапшағай қаласына немесе Ақмола облысындағы Щучинск ауданына жіберіледі. 21 жастағы бой жеткенге іздеу салынады. Текелі қаласының тұрғыны Анель Мұхамед Қалиева осыдан 5 ай бұрын 12 шілде күні кешқұрым үйінен шыққан.
сонан оралмапты. Туыстары жергілікті полиция қызметіне де жүгінген, жан-жақты іздеу жүріп жатыр. Алайда әлі күнге еш хабар жоқ. Ата-анасы алаңдаулы, халықтан көмек сұрайды. Көрген білгендер болса, хабарласса дейді. Анель Бақытжанқызы 1999 жылы дүниеге келген. Бойы 165 сантиметр, шашы көзі қара түсті. Қызым июльдің 12-13 күндер шығып кеткен үйден. Сол күні хабарласып, ертең қайтып келемін деп айтқан. Кеткен күн ертесінде әкесіне хабарласыпты. Папа мен жұмысқа Талдықорғанда овощнойға кірдім депті. Сонда істеп жатырмын, өзім барып қайтам бір-екі күнде деп. Сол соңғы хабарласу болды, содан хабар жоқ. Ешқандай достары да білмейді, ешкім көрмегенде. Өзім ойлаймын, оны біреу ұстап отыр ма деп бір жерде. Әйтпесе қызында ешқандай кінәрат жоқ, денсаулығында ақыл-есі дұрыс. Із-түзсіз жоғалып кеткен осы бойжеткен туралы қандай да бір деректер білгендер болса, полиция қызметіне немесе туыстарына хабарласуларыңызды өтінеді. Байланыс телефондары 8-700-782-4348, 707-758-6125, 771-449-4525 немесе 102 нөмірі. Баскетболдан Алматы облысынан құрама командасы текеліде оқу жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Ондағы мақсат Қазақстан жоғарғы лигасының үшінші кезеңіне лайықты өнер көрсету. Республикалық жарыс Щучинск қаласында 1990-ның 15-18 күндері өтеді. Нұрлан Жәнібек облыс құрамасындағы ең тәжірибелі ойыншы. Баскетболмен 10 жылдан бері айналысады. Халықаралық және республикалық турнирлердің жүлдегері. Оның ендігі мақсаты Қазақстан біріншілігінде топ жарып, кәсіпқой командаларда өнер көрсету. Жалпы жаттығуларымыз бәрі ойдағыдай. Біздің қарсыластарымыз олар Шымкент қаласы, Павлодар қаласы және де Петропавл. Осы үш командаға жақсы дайындалып, қазір оқу жаттығу үстіндеміз. Қазіргі таңда 10 күн сборға келдік. Сборда күніне 2 жаттығудан таңертең кешке. Облыс құрамасының дені 16-17 жастағы баскетболшылардан жасақталған. Барлығы нағыз спорттық бабында. Қазір техникалық шеберлігін шыңдап, ойын тәсілдерін жетілдіріп жатыр. Ел біріншілігінің 3-ші турында жерлестеріміз 6 кездесу өткізбек. Әр ойында жеңіске жетіп, мейлінше көп ұпай жинауға тырыспақ. Биыл біз жастарды көп қостық командаға. Бізде үш ойыншымыз жастар арасында ұлттық құрамада ойнайды. Бұйыртса олар енді Азияға дайындалады. Енді ұлттық құрамада уже жүргенмен ересектерге де қосып жатырмыз. Енді ересектердің арасында да ұлттық құрамаға кіреді деп үміттенеміз. Алматы облысының құрама командасы 3-ші тур ойынынан кейін қаңтарда жастар арасында өтетін ел кубогіне қатысуды көздеп отыр. Айта кетейік, жетісулық ойыншылардың бірқатары кәсіпқой командаларға шақырту алған. Мәселен, ұлттық лигада өнер көрсететін Атырау, Алматы қаласының баскетбол клубтары жерлестерімізді өз ұжымы тізімінен көргісі келетіндігін мәлімдеген. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Амандықта қауышқанша сау болыңыздар.